Облыс әкім Бердібек Сапарбаев жұмыс сапарымен Шалқар ауданына барып қайтты. Мұнда тұрғындармен кездесулер аймақтағы бірқатар құқық қорғау арнаулы және басқа да мемлекеттік органдардың бірінші басшыларының қатысуымен өтті. Оларға жергілікті тұрғындар өздерін мазалап жүрген көкейкесті сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Өңір басшысы жұмыссыздық мәселесін шешу үшін өндіріс көлемін қысқартуға жол берілмейтінін айтты. Ауданға келген бетінде облыс басшысы Шалқар көліне барды. Су пайдаланушылармен қайта жаңғыртылған шлюздің жұмысын талқылап, биіктігі 2,5 метр болатын 60 метрлік тоған құрылысының барысын көрді. Жеке кәсіпкер Ғанибек Сұлтанов аймақ басшысына өзінің балық шаруашылығы қызмет туралы айтып, негізгі мақсаты балықты сақтап, оның көлемін кәсіпшілік деңгейге дейін ұлғайту екенін жеткізді. Мынара көл болады. Это 5 миллион кубометр, текше метр су болады. 5 миллион? 5 миллион. Да, өзі тек. Ну, өзі. Бұдан соң облыс әкімінің қатысуымен Шалқарда тұрғындармен кең көлемді кездесу өтті. Кездесуге қатысқан мемлекеттік органдардың басшылары құқықтық сауаттылық туралы түсіндірді. Облыстық соттың төрағасы Мұратқали Акетай тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Көбінесе қарапайым халық, өткенде елбасы да айтып кетті, сотқа жүгініп, сотқа шағымдануының орнында әрбір мемлекеттік мекемелерге арыз жолдайсыздар. Ол арыздың барлығы сотқа қайтып келгенге дейін заңда көрсетілген 15 күндік уақыт өтіп кетеді. Соны өздеріңіздің жадындарыңызда сақтаған дұрыс шығар деп ойлаймын. Ауданда мал ұрлығына қатысты мәселе бар. Бұл жөнінде түскен талап арыздар бойынша облыс прокуроры Нұрғалым Әбдіров тоқталып, ішкі істер органдарына тапсырма берілгенін айтты. Мал ұрлығының саны көбейіп келеді 22%-ға. Енді талдау жасағанда қарасақ, үй ауласы немесе қорадан ұрланған саны тек қана шуақ 38-ден. Қалғанның бәрі еркін жайылымнан ұрланған екен. Бүгінгі күні ашу көрсеткіші 46% ғана. Ол жағына мына ішкі істер департаментіне тапсырма беріліп отыр. Осындай кездесу Базой селосы тұрғындарымен де өткізілді. Ауыл тұрғындары еңбекке орналастыру, халықты ауыз сумен қамтамасыз ету, сапалы медициналық қызмет көрсету және басқа да мәселелерге байланысты сұрақтарын қойды. Жұмыссыздық мәселесі жергілікті жерде шешілуі тиіс. Ол үшін тұрғындардың өздері ықыласты болуы керек, деді өңір басшысы. Сіздердегі жұмыс істемей тоқтап қалған кәсіпорындарды іске қоссақ па деп жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші, анау сіздердің атақты суларыңыз. Оны біз қазір бұрынғы иесінен қайтып алдық. Қазір оған жаңа оның қожайын іздеп жатырмыз. Дәл сондай ана сіздердің жыбайларыңыз, тағы да басқа. Біз егер солардың барлығын ертең жұмысқа қосатын болсақ, онда жаңа жұмыс орны болады. Бір нәрсені естеріңізге салайын. Жақсы маманға білімді әр уақытта жұмыс табылады. Қазіргі кезде жақсы білімді таза, адал маман табу деген өте қиын, шын айту керек. Облыс әкімі жұмыс сапарының соңында Қазақстандағы ең ірі табиғи газ сақтайтын Базой жерасты қоймасына барды. Мұнда нысанды жаңғыртуға байланысты жұмыстардың барысын таныстырылды. Жаңғырту жұмыстары жерасты газ сақтау қоймасын кемінде 4 миллиард текше метр қуатқа жеткізуге мүмкіндік береді. Айгүл Байменова, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.